Ұлттық арна екінші дүниежүзілік соғыс туралы түсірілген деректі фильмнен үзінді беруді жалғастырады. Бүгін 10 қаңтар. Осыдан 70 жыл бұрын бұл күні Польшаның Пултус қаласында аға сержант Аненко бастаған 8 әскери барлаушымыз фашистердің аумағына еніп, оларды сол жердегі орманда торуылдады. Осылайша олар таңертең орманға тал кесуге келген немістің 5 солдатына тап береді. Бесеудің 3-і сол жерде қаза болады. 2 немісті тұтқынға алған барлаушылар кеш қарая өз бөлімдеріне оралады. Бұл күні сондай-ақ Венгрия астанасында кеңес әскерлері фашистерге ойсырата соққы береді. Ұрыс кезінде немістің 40 танкісінің көзі жойылып, 3000-нан астам солдат қолға түседі.